ЦРУ-дың құпия мәліметтерін күллі әлемге жария еткен Эдвард Сноуден қазір Мәскеу әуежайының транзиттік аймағында. Экс-агент Шереметьевада аңдып жүрген журналистердің көзіне түсе қойған жоқ. АқШ үкіметі төлқұжатының күшін жойғандықтан Сноуденнің әуе билетін сатып алуға мүмкіндігі жоқ. Америка барлау қызметінің бұрынғы маманы өзі қолға түскен жағдайда ойластырып қойыпты. Ол өзінің электрондық мұрағатының жасырын коды бар көшірмелерін әлемдегі бірнеше адресатқа жіберген. Сноуден тұтқындалған сәтте ол файлдарда көпшілікке жария болады.